بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم قرمت ألوميت أردقت جماعات كرر مندير الله تعالى قسيت تايداغ استغان ورزالارمزد أربر إيغ عمالدارمزد قايرمد استيرمزدن بارلغند سوابقا جازب قابل اتسن الله تعالى قرآن كرمد بلاي ديت نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية صدق الله العظيم منو معناس نيه منو معناس الله تعالى تت بز عدم داردن عرسنا ولاردن ترشلغن بلب قيدق دي بلب قيدق біреуінің бұл дүниедегі тіршілігін, біреуінің рызқы, несібесі біреуінен артық. Солай олар бір-біріне қызмет жасайды дейді. Яғни, біреудің жақсы болуы, біреудің жаман болуы, немесе біреудің бай, біреудің кедей болуы, біреудің білімді, біреудің білімінің төмен болуы, ол Алла Тағаланың қалауы, Алла Тағала осылай белгілеп бөліп берген. Ал енді адамнан талап етілетін не? Алла Тағала тағы бір аятта айтады. Яума ла янфау малун ва ла банун илля ман аталлаха биқалбин салим дейді. Қиямет күні Алла Тағала айтады. Ол күні адам баласына ешкімге мал мүлкі, бала шағасы пайда тигізбейді. Бірақ пайдасы болады, егер де ол таза, тақуа, адал жүрекпен келетін болса, яғни сұрақ жауапқа, есеп қисапқа Алланың алдына. Міне, адам баласынан осы адал, таза жүрек талап етіледі. Неге бұған келіп отырмыз? Күншілдік, яғни біреудің жақсылығын көре алмау, біреудің басындағы бақтың таюын тілеп, соны қалап тұру, бұл дерт. Бауыржан атамыз айтады. Күншілдік дейді. Ол өзгенің мықтылығы мен өзіңнің әлсіздігіңді түсінуден келіп туған құбылыс дейді. Яғни күншілдік ол әлсіздердің, күншілдік ол шарасыздардың бойындағы жаман қасиеті. Алла Тағала бұдан сақтасын. Пайғамбарымыз бұдан тыйым салған. Мұсылман қоғамының ішінде бұл дерт, яғни бұл жүректің дерті. Жүректі былғайтын дерт болмау керек екен. Пайғамбарымыз айтады. Ла тахасаду, ва ла танаджашу, ва ла табағду, ва ла тадабару, ва ла ябиъ бағдукум аля байъи ахад. Ва куну ибадаллахи ихвана. Мағынасы не? Сендер бір-бірлеріңді көрелмаушылыққа түспеңдер дейді. Және саудада бір-бірлеріңді алдап сатпаңдар. Бір-бірлеріңді жек көріп кетпеңдер. Бір-бірлеріңе теріс бұрылмаңдар. Себебі сендер бауырсыңдар. Сендер момын мұсылман қоғамсыңдар. Сондықтан сендерге бұл жаман қасиеттер жараспайды. Мынау қоғамда ауыз біршілік, ынтымақ, өзара жанашырлық болу үшін мынау дерттің барлығы қоғамнан жойылу керек. Сонымен қатар біреудің үстінен біреу барып саудасын білдіріп сауда жасамасын дейді. Неге? Себебі ол арадағы келіспеушілікке, арадағы дұшпандық қалып барады. Сендер Алла Тағаланың бауыр бір-біріне, бір-біріне жанашыр құлдары болыңдар дейді. Қажет болатын болса Алла Тағала бір сүреде осы күншілдердің, көралмаушылардың күншілдігінен, көралмаулығынан сыйынуға Аллаға бізді шақырып үйретеді. Фалак сүресінде Алла Тағала айтады: "Қул аузу би раббил фалак". Яғни сен айт деп пайғамбарымызға дұғаны үйретіп отыр. "Уа Аллаһым, мынау таңның жарылып атып келе жатқан ағарып, соның Раббысына мен сыйынамын" деп бірнеше жаман істерді айтып келіп, соның ішінде күншілдер, көре алмаушылар қашан мені күндегенде, мені көре алмағанда, сөйтіп қастандыққа барғанда олардың қастандығынан, күншілдігінен мені сақтай көр деп дұға ет дейді.
Яғни осылай көралмаушылықты, көншілдікті біздің дініміз қатты қаралайды. А мұның себептері не? Мұның себептері адамның жүрегінен басталады. Себебі күншілдік бұл жүректің дерті. Яғни ол жаңағы бақтың иесін, немесе сондай бір игілікке ие болған өзінің досын, бауырын жек көреді. Сонымен қатар кейде күншіл тәкаппар, өзіне көңілі артығымен толатын дертке шалдыққан болуы мүмкін. Кейде бір басшылықты, әрдайым бір атақты соны қалауы мүмкін. Сонымен қатар Алла Тағаланың бергеніне кейде разы болмайтында жаман бойында дерті болуы мүмкін. Міне, күншілдіктің себептері негізгі осылар екен. Сондықтан күншілдіктен, көралмаушылықтан арылам дейтін адам осындай дерттерден сақтану керек. Яғни ол жүрегін тазарту керек. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Әлә би зикриллахи татмаиннул құлуб" дейді. Яғни Алла Тағаланы еске алумен, Алла Тағаланың зікірімен адамның жүректері тыныш табады, адамның жүректері, яғни адамның жүрегі тазарады дейді. Сондықтан біз қашан Алла Тағаланы көбірек еске аламыз, Алла Тағаланы көбірек зікір етеміз, Алла Тағаланың тағдырына қашан риза боламыз, Алла Тағаланың бергеніне қанағат етеміз, сол кезде бұл жүректегі күншілдік, көралмаушылық және дұшпандық, қастандық секілді дерттердің барлығынан да арыламыз. Ал егер жүрегімізде сондай дерт болатын болса, Құдай сақтасын, онда ол адам екі өмірде, яғни бұл дүниеде және ахиретте бақытсыздардың қатарына қосылып қалады екен. Алла Тағала өзімізді, қоғамды, отбасымызды, ұрпағымызды бұл жүректің дерттерінен сақтасын. Алла Тағала мынау қоғамдағы өзара жанашырлықты, бір-бірімізге деген сүйіспеншілікті әрдайым арттырсын. Келесі кездескенше аман сау болайық.